Атырауда бүгін таң атысымен екі қабатты үйдің төбесі опырылып, шаңырағы ортасына түсті. Қарарыла жауған жауының салдарынан болған тосын жай тұрғындардың зәре ғұтын қаштырған. Абырой болғанда адамдары дін аман. Алайда тәуелсіздігіміздің 25 жылдығында тозығы жетіп, шаңырағы құлаған пәтерді қалдық деген 16 отбасы биліктен қайыр болмай отырғанын айтады. Дауыс естілді бізге. Страшно мына. Содан содан кейін енді шығып қараса құрдым, ес тасқызбайды бізге. Шаң мына жерден. Содан әрбірден кейін шығып қарасық, мынандай история болып отыр екен. Кетесіндер де бергенде осындай болды. Міне биыл 9 жыл. Содан бері келатырмыз бір осылай. Үй жоқ әлі. Айналамыздың бәрі кетті. Міне ортасында бір үй қалып отырмыз біз. Тұрғындардың айтуынша, екі қабатты мына үй 1969 жылы пайдалануға берілген. 46 жыл болған 16 пәтерлік үйді қазіргі таңда 100-ден астам адам пайдалануда. Жылуы, көгілдір отыны мен ыстық суы жоқ баспананың бүгінгі сиқы адам шошырлық. Себебі 2007 жылдан бері апатты деп танылған баспанамыз ақыры құлап тынды. Бірақ биліктегілерді әлде алаңдатты немесе башына тұрғындар. Ал ақжағалылары болса, тұрғындарға 2011 жылдан бері басқа пәтерге көшуге ұсыныс болған. Алайда тұрғын бір ауыздан қала ортасынан ғана пәтер беруді талап етіп, ескі үйден кетпей қойғанын айтады. Айтуларынша, қазіргі таңда мемлекеттік тұрғын үй қорында бос тұрған пәтер жоқ көрінеді. 100% үй тұрғындарын келіспеуге байланысты Нұрсая микрорайонына көшіруге ол үй көшірілмей қалды. Себебі Нұрсая мөлтек ауданына көшпейміз, қаланың сыртында орналасқан, біздің үйіміз орталықта орналастыр, сол себептермен олар көшеміз. Қазіргі таңда енді Госжилфондта осы бос тұрғын үйлер жоқ.